Салық жүйесіне кеткен қате деректерді өзіңіз түзете аласыз. Шуырда Е-салық мобильді қосымшасында салық әмияны қызметі пайда болды. Ол арқылы сатылған автокөлік үшін келген салық төлемдерін жоюға болады. Автомобильдің сипаттамасы қате жазылып, салық мөлшері дұрыс есептелмеген жағдайда. Қате деректерді онлайн режимде дұрыстауға мүмкіндік бар. Бұл қызмет App Store және Play Market-тен жүктеледі. В интерфейсе достаточно приложить соответствующие документы. Интерфейсте сату туралы тиісті құжаттарды немесе автомобильдің дұрыс деректерін қосса жеткілікті. Ақпарат тіркеуші органдарға жетіп, түзеледі. Сондай-ақ, Е-салық мобильді қосымшасы арқылы полиция органдарында тіркеу есебінде тұрған көлік құралдары жөндегі ақпаратты, яғни салықтың қандай көлік құралы үшін есептелгенін көруге де болады. Сұрақтар 46-60-29 немесе 46-60-75 нөмірі арқылы қабылданады. Кол орталықтың нөмірі 50-00-72.